Ақ сириялық босқындар Еуропаға теңізбен емес құрлықпен баратын жол тапты. 2000-дай мигрант Стамбулдың Байрам-Паша орталық вокзалына жиналды. Олардың мақсаты контрабандашыларға ақша төлемей, жерорта теңізінде басын қауіпке тікпей, Грекияға аман жету. Босқындар ең алдымен Стамбулдан 239 шақырым қашықтықтағы Эдернеге автобуспен барбақ. Әрі қарай грек шекарасы алыс емес, ал Германия канцлері Ангела Меркель мигранттарды Венгрияға кері қайтармайтынын жария етті. Және де неміс үкіметінің басшысы босқындар үшін шекараны жаппайтындығын ерекше атап өтті. Меркельдің айтуынша, шекарадағы бақылау тек ел аумағында кіргендерді есепке алу үшін күшейтіліп отыр.